Так, так. Все, все, басақ. Болды, айтсаңыз болды ғой, сосын апарып тастаймын ютуб енді. Хайо, барлықтарыңызға сәлем, достар. Сендермен бірге мен, Ярас. Бүгін біздер Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Мен қаладан келе жатырмын, әдеттегідей ауылға. Что-то не зат асып отырған, асып отырғандарыңызға аттарыңыздан болсын. Так, деп айтамыз, енді басқа не айтамыз. Все, достар, лайк басып, каналға тіркеліп отырсаңыздар, или каналға тіркелмесеңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Ей, достар, қаладан келдім. Е, қаным келіп тұр. Созып алдым ғой, так. Короче, бүгінгі видеода мен қаладан келдім, айтқанымдай, ауылда не жағдай болып жатқанын көрейін. Так. Демекші, мынау не так? Мынау не бәле? Кім жасаған мынаны? Ей, житель. Менің жерімді немене? Менің жерімді немене алып алғансың? Бұл менің кеше қойған жерім қайда? Айттым емес па сендерге? Бұны бұл жерге алмаңдар. Мен сосын ертең аламын деп. Айттым емес па? Сол не, неге алып алған? Бұл жерге сен мынандай зат салып алдың ғой. Мен білмедім да просто. Бірақ мынау өскен соң не болып шығатынын білесің бе? Не болып шығады? Сырса ма мына? Жоқ, сырса емес. Ода не? Бұл өскенде алмаздай үлкен ағаш болып шығады. Өтірік айттыңыз. Сіз айтады, сенбесең, сенбей қойсың. Ал, жарайды, сенемін. Онда үлкен ағаш алмазный болып шыққан соң, сен маған 10 пайызын бересің. Иә, сен болды ғой, брат. Сосын қайтадан басқа жер сатып аласың ғой, иә? Иә, сатып аламын. Точно 20 пайызын бер, иә, ертең ұмытып кетпе. Иә, конечно, братан, ұмытпаймын ғой. Давай. Давай. Так, достар, ананы көрдіңіздер ма? Менің жерімді алып алды. Жоқ, естідіңіздер ма? Ол үлкен алмаздың ағасы болады деп. Қайдағы үлкен алмаздың ағасы деп. Так, жарайды. Қазір үйіме бара тұрайын. Бір ой, үйіме деп Кузнецкий деп не тұрайын. Так. Эх, достар. Так, таңертең болды ғой да. Все, так. Мына жерлердікіне салсам бар. Алдымен кирка. Да, алайыншы. Кирка керек. Болды. Ебать, достар, сынба не мынау? Достар, мынау түсім емес. Асық, мынау менің түсім емес. Ай, пусть, достар, мынау сынай болған ғой да. Се, мына бұтаға мен бұзып аламын. Так, ей, житель, қалайсың? Ей, сен кімсің тағы? Е, қалай кімсің? Ералым ғой? А, кешегісің ба? Жарайды, онда әзір 20, кеше айтқанымдай 20 пайызын алып ал өзіңе. 10 пайызын деген. Жарайды, давай. Бір бұтағын сындырып ал. Мынау әрекет қалай сыққан? Секіріп сығып кеткен. Так, болды. Болды, бұзып алдым. А. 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 Так, болды, екеуін мен бұзып алдым, короче. А, онда жақсы болды ғой. Сен 20 пайызын алдың да? Иә, алдым. Онда кете бер. Ебай, достар, қараңыздар, мынандай ағасы қалайша өсті? Ана житель немен өсірді екен? Е, сен немен өсірдің? Кәдімгі костная мукамен өсірдім. Қалайша ондайдан өспейді ғой? Так, сен қалай өсірдің сонда? Өсіре бердің ғой, баса бер. Достар, короче, мен онда үйге қайттым, қалаға да қайтайын. Бұл қысқа видео болып қалды, кешіріңіздер. Так, опа, болды, короче. Ал, достар, мен қалаға қайттым мен. Ой, достар, лайк басып, подписка басып кетіңіздер. Ана жаңадан келді, лайк басыңыздар. Мен көп видео шығармай кеттім, кешіріңіздер. Осылай, осылай сізге де жетейік. Ал сендермен бірге болған мен, Ера Кизет. Сау болыңыздар.